Наурыз мерекесі елімізде ай бойы тойланады. Барбан Қазақстан күрттерінің қауымдастығы да үлкен кішінің басын қосып ұлыстың ұлы күнін атап өтті. Ұйымдастырушылар әз Наурыздың Қазақстан Республикасында жалпыұлттық мерекеге айналғанын айтады. Толығырақ тілші бейнематериалында. Барбанг күрт тілінен аударғанда таң сәрі деген мағына береді. Мұндай мерекелік жиындар тек ән айтып би билеумен шектелмейді. Ауыл азаматтары жастарға үкіметтің жүргізіп отырған саясатын түсіндіріп, татулық пен бірлікті насихаттап, ақыл кеңестерін беріп отырады. Биыл мерекелік іс-шара біздің болашағымыз бірлікте деген тақырыппен өтті. Кез келген мерекені пайдаланып, халық достығының деңгейін көтеруіміз керек. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы айтып жатыр, біздің ең мақтанатымыз халықтың достығы, тұрақтылық. Тұрақтылық, достық болмаса, алға баспаймыз. Сондықтан да осы мерекені пайдаланып айтып жатырмыз. Кіші болсаң, үлкен болсаң, ақсақал болсаң, тұрысымен, жүрісімен, әдетімен көрсет, сенің мәдениетің күшті. Бірлікті тұрақтылық сыйлайсың. Мерекелік іс-шарада қолөнер бұйымдарының кішігірім көрмесі ұйымдастырылды. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан дәмі тіл үйіретін ұлттық тағамдар әзірленді. Көрмеге сондай-ақ күрт тілінде шығатын «Күрттің өмірі» газеті мен «Нубар» әдеби көркем журналы да қойылды. Күрт ақындарының, жазушыларының шығармаларының әмі журналда бар. Қазақстанда күрт тілінде воскресі мектептер бар. Қазақстан күрттерінің Барбан қауымдастығының жанында мемлекеттік дил туралы, мемлекеттік дилге болған курстар бар. Бұл курстарда біздің балаларымыз, біздің зиялы қауым қазақ тілінде сабақ алады. Бүгін Қазақстанда туған күрттерінің 75%-ы қазақша сөйлейді. Қауымдастық президенті Князь Мирзоев Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына қосылуына әрбір азамат атсалысуы қажет дейді. Бүгінде Барбанг күрттер қауымдастығы еліміздегі өзге де этномәдени бірлестіктермен бірге Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясына қызу дайындалуда. Ұлан Нарынбек, Ернар Сайлаубаев, Алматы облысынан.